Бас ақпараттық арна өзімсін жалғастырады. Эфир тізгінде мен Жанар Мендегерей, армысыздар. Мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев Қазақстан халқының бірлігі күнімен құттықтады. Бұл татулық пен тыныштықтың, тұрақтылық пен бейбітшіліктің символы саналатын мерейлі мереке. Қазақ жерін мекен еткен саналуан этностың мәдениеті, діні мен дәстүрі өзара үндесіп, бірегей өркениетке айналды. Бүгінде еліміздің барша азаматтар бір тұтас ұлт болып әділетті Қазақстанды құрып жатыр. Ырысты ынтымақтың арқасында халқымыздың қуаты арта түседі. Сондықтан біз бірлігімізді нығайтуға бар күш-жігерімізді жұмылдыруымыз керек. Бұл әрбір азаматтың мәртебелі міндеті. Әрі перзенттік парызы. Ел бірлігі әсіресе қиын қыстау сәттерде сыналады. Биыл біз бұрын соңды болмаған алапат тасқынмен бірлесе күрестік. Әрбір азаматтың бір-біріне тілеулестігі арқылы бүкіл ұлттың тұтастығын таныта білдік. Қазақстан халқы тарихтың күрделі кезеңінде жұрт болып жұмылып, табысқа жете алатын тағы да дәлелдеттеді президент. Мемлекет басшысы Алматыда өтетін Әзербайжан мен Армения арасында келіссөздер процесіне қатысты мәлімдеме жасады. Қасым Жомарт Тоқаев бейбіт келісімге дайындық жүргізу мақсатында екі елдің сыртқы істер министрлерінің келіссөздерін өткізу туралы өзара келісімге келгенін құптаймын. Бұл маңызды шараның Алматыда ұйымдастырылуының символдық мәні бар. Өйткені 1991 жылы желтоқсан айында ТМД елдерінің тәуелсіз дамуына негіз қалаған және мемлекетаралық шекараны анықтау қағидаларын бекіткен тарихи құжатқа Алматы декларациясына қол қойылған деді. Сондай ақалдағы кездесу Әзербайжан-Армения одаластығының нақты жүзеге асуына жол ашып, жуық арада оңтүстік Кавказда тұрақты әрі ұзақ мерзімді бейбітшіліктің орнауына ықпал етеді делінген мәлімдемеде. Сарапшылар Қазақстанның Әзербайжан мен Арменияға келіссөз алаңын ұсынуын жақсын шанға бағалап отыр. Бұл туралы еліміздің ақштағы елшілігінде өткен жиында айтылды. Евразия орталығының вице-президенті Ралф Вени бұл кездесу екі жақты қарым-қатынасқа елеулі өзгеріс әкелуі тиіс деп санайды. Жақында президент Қасым Жомарт Тоқаев осы мемлекеттерге жасаған сапар барысында берік бейбітшілік орнатудың маңыздылығына назар аударған еді. Екі ел арасындағы келіссөздер Алматыда өтеді деп жоспарланып отыр. Қазақстанның Әзербайжан мен Армения арасында бейбітшілік пен тұрақтылық орнатудағы рөлі маңызды. Бұл кез келген тарапқа, оның ішінде Орта Азия үшін де тиімді. Мысалы, Қытайдан бастау алатын бір жол бір белдеу жобасы секілді сауда жолдар жанданып, мемлекеттер одан көп пайда көрер еді. Жаңа жұмыс орындар ашылып, экономикаға үлкен серпіліс әкелері сөзсіз. Ақмола облысында өзге этнос арасында мемлекеттік тілді меңгергендер көбейді. Әсіресе жастардың ынтасы зор. Кейбір қазақ тілін үйреніп қана қоймай, басқаларға үйретуге де ниетті. Әріптесім Абзал Балтабаев талапты жастармен кездесіп қайтты. Яна Крутик Оқшылдағы қазақ педагогикалық колледжінде оқиды. Болашақ қазақ тілі мен әдебиет пәнінің мұғалімі. Биыл оқуын тәмамдағаннан кейін мемлекеттік тілді үйрететін курс ашқысы келеді. Қазақстанда тұрғандықтан қазақ тілін білу ол парыз деп санаймын. Себебі менің ана тілім ол қазақ тілі деп санаймын. Ол менің ішіме сіңіп кеткен тіл. Сол себепті мен қазақ тілін құрметтеймін, аялаймын. Және де осы оқуымды бітіргеннен кейін шәкірттеріме осы қазақ тілін беріп, ары қарай осы қазақ тілін дамытқым келеді. Музыка пәнінің мұғалімі Ксения Рерихта мемлекеттік тілді үйренуге ынталы. Сөзді қорынбай айтып, тілін жаттықтыру үшін қазақша кітаптар көп оқиды. Неміс қызы қазақ әндерін де сүйіп тыңдайды. Алдағы уақытта үлкен сахналарда көрінгісі келеді. Қазақ тіліндегі кітаптарды көп оқып, тілдің қыр-сырын үйренуге барынша талпынып келемін. Әрбір қазақстандық азамат қазақ тіліне өте жақсы білуі керек деп есептеймін. Сондықтан да мен әлі де мемлекеттік тілді өте жоғары деңгейде меңгергім келеді. Бұландылық полицей Геннадий Виздецкий де қазақ тілін жетік білет. Мақалдатып сөйлейтін жігіттің мемлекеттік тілге деген құрметі зор. Бір қызығы қос тілде білім беретін мектепте қазақ тілін Геннадийдің өзі таңдапты. Мен жалпы бала кезінен енді әкемде анам қайтыс болғаннан кейін балаларымды өсіп едім. Және де мен өзім қазақ тілін таңдап қазақша оқығамын. Қазақ тілі енді жалпы бай тілді, әдемі тілді. Сол үшін оқуын бітіріп жұмысқа кіріп алдым полицияға.
енді полицияда жүргеннен кейін, маған қазақ тілін білгеннен кейін, онай болып отыр да. Жалпы аймақта қазақ тілі мен дәстүрін меңгерген өзге ұлт өкілдері баршылық жыл санап қатары көбейіп келеді. Сондықтан мемлекеттік тілді үйренетін оқу орталықтарына сұраныс артқан. Қазір облыс бойынша 21 орталық жұмыс істейді. Абзал Балтабаев, Виктор Полянный, Ақмола облысынан 24 кезет. Қазақстандағы әрбір 5-ші отбасы түрлі этнос өкілдерінен құралған. Олар бір шаңырақ астында тату-тәтті өмір сүріп, ортақ отанының гүлдену жолында аянбай еңбек етіп келеді. Психологтардың пікірінше, мұндай жұптардың некесі берік болады екен. Түрлі ұлт өкілдерінен құралған жанұялар бірігіп, тілшілерімізге сұхбат берді. Дилноза Гумарова жолдасымен бірге 7 бала тәрбиелеп отырған ана. Біраз жыл бұрын Өзбекстаннан біздің елге жұмыс іздеп келгенде, мұндай бағытқа кенелем деп ойламапты. Қазір тұрақты кәсібі де бар. Меймандарын қазаққа салт дәстүрге сай кең дастархан жайып қарсы алады. Чтоб салат сделать, сперва надо почистить огурцы, а потом уже нарежем. Дилноза киім тігудің де хас шебері. Өскеменде оның қолынан шыққан бұйымды іздеп келушілер көп. Әсіресе ұлттық нақышта тігілген киім кешек кез келген жанды таң қалдырмай қоймайды. Тіпті той салтанатына қажетті әшекейлерді де өзі жасай алады. Но я хоть боюсь, я делаю. У меня характер такой, я падаю. Дұрыс бастамас бұрын бойымды үрей билейтін анық. Бірақ ойлана келе батылдық керек екенін түсінем. Қателесіп сүрінген кездерімде аз болмады. Дегенмен қайта қолға алып жалғастырып кетем. Кейде ерлердің бұл саған керек пе деген сөзін естеймін. Бірақ бұны жасауым қажет деп алға қадам басамын. Дилнозаның бойына мұндай қасиетті байқаған күйеуі жалғаста оған қолда көрсетуден жалыққан емес. Ол болашақ жарын бір көргеннен ұнатыпты. Биыл отау құрғандарына 15 жыл. Атанамнан рұқсат сұрап ұшақпен жеттім. Сосын нағыз қазақы дәстүрге сай рәсімдерді өткіздік. Отбасы құндылығын Русланбек ұлының жанұясы да берік ұстанып келеді. Татьяна орыс, ал Бақытбек қырғыз ұлтының өкілдері. Бірі дәрігер, бірі құтқарушы болып еңбек етеді. Бүгінде қыз өсіріп бақытты ғұмыр кешуде. Ал дастархандарынан бауырсақ және тағы басқа ұлттық тағам түрлері үзілген емес. Құтты қонақтарын ет асып қарсы алады. У нас очень много праздников. Біз мерекелерді назардан тыс қалдырмаймыз. Тіпті мұсылман және христиандық рәсімдерді де атап өтеміз. Яғни біздің Қазақстанда бар барлық мейрамға назар аударамыз. Бұл өз түсіністікке әкелетіні анық. Ұлтаралық достық еліміздің өзіндік ерекшеліктерінің бірі. Мызғымас бірлік отанымыздың жарқын болашағының кепілі. Сол татулық бірлік отбасынан басталатыны бесенеден белгілі. Әнуарбек Мұрзатайұлы, Вячеслав Витлугин, Дмитрий Пыхтин, Шығыс Қазақстан облысы, 24 кезет. Жаһан жаңалықтарымен жалғастырайық. Қарулы қақтығыс басталғалы Газа секторында 13 мыңнан аса бала көз жұмды. Тағы 17 мыңы жақындарынан айырылып жетім қалған. Тиісті мәліметті ЮНИСЕФ өкілдері жария етіп отыр. Мамандар балалардың біліміне де алаңдаулы. Өйткені атыс шабыстан өңірдегі мектептердің 80% бүлінген. Салдарынан оқушылар сабақ оқудың орнына үй жайын тастап бас ауған жаққа босып кеткен. Судан халқына аштық төнді. Жағдайдың ұшқаны сонша ел астанасы Хартумда жұрт жапырақ жей бастаған. Босқындар лагеріндегі жағдай тіпті нашар. Ретерс агенттігінің хабарлауынша әл-лайн орталығындағы мигранттар топырақты азық етуге көшкен. Жалпы ресми мәліметке сүйенсек, Суданда 18 миллионға жуық адам ашаршылық зардабын тартып отыр. Біріккен ұлттар ұйымының өкілдері елге гуманитарлы көмек жеткізу мәселесін тезірек шешу керегін айтады. Ал Непалда ыстықтың беті қайтар емес. Елдің оңтүстігінде ауа температурасы 43 градусқа дейін жетті. Осыған байланысты өңірдегі мектептер сабақ кестесін өзгерткен. Аймақта орман өртінің қаупі артты. Күннің ысығанынан саяхаттап келетін туристер саны күрт азайған. Салдарынан сала өкілдері шығынға батқандарын айтып шағымданып отыр. Сауда саттық азайды. Біздің негізгі клиенттеріміз Үндістаннан пойызбен келетін туристер. Бірақ күннің ыстығынан қазір ондай саяхатшылар көп емес. Бангладеште де күн шыжып тұр, сондықтан мектептер жабылды. Аптаптан 10 адам көз жұмған, 17 өңірде температуралық рекорд орнады. Оңтүстік аймақтарда көрсеткіш 43 градусқа дейін жеткен. Ал Ауғанстанның солтүстік шығысында қар жауып, жеміс ағаштары үсіп қалды. Бағбандар не істерін білмей дал.
Табиғат құбылысынан шығынға шұраған шаруалар билік өкілдерінен көмек сұрап отыр. Елдің шығысында толасыз жауынан кейінгі тасқында жергілікті тұрғындарды абдыратты. 800-ден астам үйге зақым келді. 600 гектар алқапты су шайып кеткен топан судан 7 адам көз жұмды. Түмен облысында Есіл өзенінің деңгейі бір тәулікте 500 сантиметрге көтеріліп, 12 метрден асып кетті. Бұл бірін соңды болмаған жағдай. Судың төмендейтін түрі жоқ. Мамандар тасқын келер аптада Шарқытау шегіне жетеді деп болжайды. Шалпы облыс бойынша 36 елді мекенді су басқан, 6000-нан аса адам үй-жайын тастап қауіпсіз жерге эвакуацияланды. Шалғай ауыл аймаққа көмектесу мақсатындағы саламатты Қазақстан медициналық пойызы жолға шықты. Биыл тегін медициналық көмекпен еліміздің барлық өңіріндегі 140 шалғай станцияның 90 мың тұрғынын қамту жоспарланып отыр. Ел азаматтары біліктілігі жоғары дәрігерлердің көмегіне тіпті шағын хирургиялы операциялар мен сапалы тіс емдеуге де мүмкіндік алады. Игілікті іске тәжірибелі модераторлар мен заңгерлер де атсалысады. Саламатты Қазақстан пойызы 2010 жылдан келе жатқан жоба. Бұл жобаның негізгі мақсаты алшақ жатқан шалғайдағы станциядағы халқымызға қол жетімді денсаулық сақтау қызметтерін қамтамасыз ету. Әсіресе осы су тасқынынан зардап шеккен шалғай жатқан біздің станциялардың соның жанындағы ауылдық жақтарға бірінші барып қажетті барлық медициналық көмектерін қамтамасыз ету. Қажетті барлық құрал-жабдықтар мен мамандар бар. Мәселен, мамандар бойынша 30 түрлі мамандар бар, олдың 15-і дәрігерлер. Мереке күні Ақтөбенің саябақтары мен гүлзарларында тал егу шарасы өтіп жатыр. Таза Қазақстан экологиялық акциясы аясындағы бұл іс қоғам белсенділері, зейнеткерлер және жастар қатысуда. Мәселен, қаланың болашақ шағын ауданындағы алаңда 100-ден астам терек егілді. Бұл мөлтек аудан халықаралық әуежайға жақын орналасқан. Тал егу жұмысына еңбек ардагерлері, студенттер, волонтерлер де қатысты. Осы тал егуге қатысып жатқаныма 2 жыл болды. Негізі тал егу өте дұрыс деп санаймын, себебі олай өзіме де жақсы әсер көрсетеді, табиғатқа да пайдалы, өзім былай табиғатқа көмектескен ұнатамын. Ақтөбе қаласында орман шаруашылығымен тығыз жұмыс істейміз. Ол жаққа біздер студенттер 80 мысалға сарбаз осы мамыр айынан бастап сол жаққа жұмыс істейміз жатыр. Тұқымнан бастап егетін болады. Ол жақта мысалы 20-дан астам талдың түрі бар ғой. Енді биылғы бізде жоспарымыз әрине ол жаңағы тікелей бізде жаңағы орман шаруашылығының басшылығымен қатысты болады. Бірлік күні Қызылордада жаппай қалалық сенбілік өтті. Биыл өңірде 100 мың түп көшетті күтімге алу жоспарланып отыр. Оның біраз бөлігі таза Қазақстан экологиялық акциясы аясында егіледі. Тұрғылықты мекенді тазалап, ағаш отырғызу шарасына 1000-нан астам қала тұрғыны атсалысты. Саябақтар мен гүлзарлардың сәні мен әрін кіргізуге барлық мекеме ұжымдары, үкіметтік емес ұйымдар, ерікті жастар мен этномәдени бірлестік өкілдері бір кісідей жұмылды. Күрек тырмасы асынған олар аңалы кеуімен танып тапқан жоқ. Қоқыс теріп жер қопсытты. Терек, үйінкі, қарағаш пен сырт алының шыбығын арықтар бойына қазғатар етті. Жалпы таза Қазақстан экологиялық акциясы басталғалы облыста 50 мыңға жуық көшет егілген. Сонымен қатар бірнеше өзен мен көл жағасы тазаланып, арық жүйелері аршылды. Қала ішіндегі су арналары мен су бұрқақтар жөнделіп 4,5 мың тонна қоқыс шығарылды. Қазақстан халқының бірлігі күні мерекесімен шын жүректен құттықтаймын. Міне осы мереке аясында Қазақстан халқы ассамблеясы жанындағы ассамблея жастары өңіріміздің көркеюіне атсалысып жатыр. Яғни осындай кезде бірлігі ынтымағы көрініп, айқын көрінуде деп айта аламын. Еліміздің дамуы үшін ең алдымен бірлік, тұрақтылық даму қажет деп ойлаймын. Себебі бірлік бар жерде тірлік те болады, даму, ілгерілеу жүзеге асады. Шынайы оқиғаға негізделген «Набат операциясы» фильмі көрерменге жол тартты. Ернұр Ырысбаевтың туындысы 1992 жылғы айтулы оқиға жайлы өрбіді. Кинода қылмыскерлер жолаушылар автобусын басып алады. Адамдарды кепілге алып, құқық қорғау органдары қызметкерлерінен ұшақ пен мол ақша талап етеді. Нәтижесінде мемлекеттік қауіпсіздік қызметінің арнайы бөлімшелері «Набат операциясын» жүргізіп, қылмыскерлердің көзін жойды. Фильмнің басты рөлін Бақыт Қажыбаев пен Айгерім Жүніс басомдады. 1992 жылы жүргізілген бұл операция тәуелсіздік тарихында кепілдікке алынған азаматтарды құтқару бағытындағы алғашқысы болды.
Жалпы енді бұл роль өте күрделі болды десем болады. Өйткені бұл кісінің мойындағы жауапкершілік өте орасан болды бірінші кезекте. Өйткені автобустың ішіндегі әрбір адамның өмірі тікелей осы адамның жауапкершілігіне мойында болды десем болады. Бұл біріншіден тарих, история. 1992 жыл болған оқиға, криминалды драма. Және де бұндай кинолар бізге қазір керек. Сондықтан да осы бағытта арнайы осы киноны бастадық, және де сол деректі көрерменге жеткізсек, және де сол оқиға көрерменнің есінде қалу керек. Біз жыл өткен сайын ұмытып қаламыз. Ал бұл шынымен де көрермен көретін, есте сақтайтын бір тамаша, керемет, үлгі алатындай оқиға. Соны біз арнайы Қазақфильм бастады. Әзірге айтарымыз осы, мен сіздермен қоштасам, амандықта қауышайық. Мереке құтты болсын.